Бәріңізге ассалауму ғалекум. Сіздермен бірге керек арнасы. Ризықты арттырудың жолдары. Ризық Алладан, Аллаға тәуекел ету. Ислам діні бай болуды, мал-мүлкін көбейтуді құптайды. Себебі ондай адамдар мұсылманның 5 парызының бірі зекетті бере алады. Расында пенде болған соң дүниелік нәрсеге күйіп пісіп қоямыз. Барша ризықтың, бардың да жоқтың да иесі жалғыз Алла екенін назардан шығарып аламыз. Ендеше сіздердің назарларыңызға бай болудың дұрыс жолын, ақшаңызды көбейтудің жолдарын ұсынамыз. Намаз оқыңыз. Күнә істерден тыйылыңыз. Алла Тағалаға мақтау, мадақтар айтып жүріңіз. Пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям салауат айтып жүріңіз. Алла Тағаланың көркем есімдерін айтыңыз. Әрдайым дұғада болыңыз. Ұйқыға кетер алдында Вахиға сүресін оқыңыз. Ылғи дәретпен жүруді әдетке айналдырыңыз. Барға қанағат етіп, күпірліктен сақтанып, шүкіршілік айтып жүріңіз. Шүкіршілік ете берсеңіз, арта бересіз. Барлық адамның басына белгілі бір ризық, өмір жазылған және сол өмірді сүрмей, сол ризықты алмай өмірден өтпейді. Сондықтан уайымдап немесе басқа адамның ризығын қызғанудың қажеті жоқ. Көбірек садаға беріңіз, себебі садаға ризықты көбейтпесе азайтпайды. Берген садаға 10 еседен 700 есеге дейін еселенеді. Және де мына ризықты арттыру дұғасын оқып жүріңіздер. Thank you.